Армысыздар, қадырлы көрермен, жетсі орнасының тікелей эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Соңғы мәлімет бойынша елімізде індет жұқтырғандар саны 402 адамға жетті, жазылып шыққандар 26 адам. Облыс орталығында уақытша жұмыссыз қалған тұлғаларға 42500 теңге қалай беріліп жатқанын анықтау үшін көрермендеріміздің өтініші бойынша біз бүгін студиямызға Талдықорған қаласының жұмыспен қамту, әлеуметтік бағдарламалар және азаматтық хал актілерін тіркеу бөлімі, мемлекеттік мекемесінің жұмыспен қамту және әлеуметтік көмек секторының бас маманы Арай Алтайұлын шақырып отырмыз. Арайке, қош келдіңіз. Дәл қазір әріптестеріміз әзірлеген бейнематериалға назар аударайық. Алматы облысының орталығы Талдықорған қаласында індеттің таралуына жол бермеу үшін 31 наурыздан бастап шектеу шаралары күшейді. Сауда орталықтары, әуежай, вокзал жабылды. Кейбір мекемелер жұмысын тоқтатты. Аталған орындарда нәпақасын тауып отырған азаматтардың табысы уақытша тоқтады. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев елдегі төтенше жағдайға байланысты табысынан айырылған азаматтарға үкімет тарапынан әлеуметтік көмек тағайындауды тапсырған болатын. Қазір Талдықорған қаласының тұрғындары 42500 теңге көлеміндегі әлеуметтік төлемге өтініш беріп, құжаттарын рәсімдей бастады. Келіп түскен өтініштер бойынша есепке алғанда, Талдықорған қаласында 121 адам төтенше жағдайға байланысты ақысыз демалысқа кеткен. Жұмыс берушілердің тарапынан 26 өтініш түсіпті. Қазірге 35 адам әлеуметтік көмекті қолына алды. Талдықорғанда бұл төлем 8000-ға жуық тұрғынға берілуі мүмкін. Әлеуметтік сақтандыруда міндетті түрде өтілі болуы керек. Яғни, әлеуметтік сақтандырудың салымшылары. Сонымен қатар, олардың қатарына азаматтық құқықтық жауапкершіліктен кірісі барлар кіреді. Әлеуметтік төлем төтенше жағдай енгізілген күннен бастап тағайындалады. Айта кетейік, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев әлеуметтік көмектің аясы кеңіп, ресми түрде жұмыссыз қалғандардан бөлек табысы жүрген барша қазақстандыққа берілетінін мәлімдеді. Көмекті алатын азаматтардың санатын кеңейтуді тапсырды. Арай Мырза, жетісу телеарнасының кешелі бері қаузап жатқан бір тақырыбы осы 42500 теңге мәселесі төңірегінде. Бүгін өзіңізде осы жөнінде сұхбат бермекке арнайы студиямызға келіп тұрсыз, алғысымызды білдіреміз. Халық түсінбей жатқан бір нәрсе бар. Бұл әлеуметтік төлемге өтінішті қалай толтыру керек, қалай жолдау керек. Сосын екінші сұрақ, жұмыс беруші қызметкерлерінің тізімін өткізуге міндетті ме, жоқ жеке тұлға әркім өзінше өтініш бере ала ма? Осыған жауап беріңізші. Саламатсыздар. Мен ең алдымен көрермендерге түсінікті болу үшін басынан бастап айта кетейін. Қазақстан Республикасы президентінің экономикалық әлеуметтік тұрақтылықты қамтамасыз ету жөніндегі шаралар жарлығына жарлығын орындау мақсатында және Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіне қатысушыларына әлеуметтік төлемдерді жүзеге асыру қағидаларын бекіту туралы бұйрығына сәйкес осы біздің Талдықорған қаласы бойынша төтенше жағдай кезеңінде кірісінен айырылғандарға әлеуметтік қолдауды жүзеге асыру үшін халықты жұмыспен қамту мәселелері жөніндегі қалалық штаб құрылды. Штаб құрылып жұмысын жасауда. Штаб өз қызметінде осы жоғарыда аталған жарлық пен ережені басшылыққа алады. Бүгінгі күнге осы біздің Талдықорған қаласы бойынша штабқа 121 жұмыскердің тізімі бойынша 26 өтініш қабылданды. Оның ішінде 20 өтініш бойынша 108 жұмыскерлердің тізімі мемлекеттік корпорация бөлімшесіне жолданды. 6 өтініш бойынша 13 жұмыскердің толтыру нысандары дұрыс толық толтырылмағандықтан телефон қоңырау желісі арқылы хабарланып кері қайтарылды. Ал енді жаңағы қалай әлеуметтік төлемдерді алу жолдары бойынша бұл жаңағы электронды үкіметтің веб-сайтындағы электрондық өтініш сервисі арқылы жүзеге асырылады. Ол жерде жаңағы ЕГОВ сайтына кіріп, жаңағы оң жақ бұрышында электрондық қызметтер дегенді таңдайды. Осы жерде асықпаңыз. Бірінші мынау жаңағы электрондық цифрлық қолтаңба деген жағы бар екен. Оны қалай алады? Электрондық цифрлық осы қазір үлкен проблема болып тұрған сияқты. Электрондық цифрлық қолтаңба болмаған жағдайда ол да қазір
онлайн арқылы жүзеге асырылады. Тоже жаңағы ЕГОВ сайты арқылы азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясына өтінім жолдайды онлайн арқылы. Сол сайт арқылы. Сол сайт арқылы жолданады. Содан кейін мынау электрондық жаңағы цифрлы қолтаңбамызды алып алғаннан кейін келесі қадам. Келесі қадам сол жаңағы ЕГОВ сайтына кіріп, жаңағы электрондық цифрлы қолтаңбамен кіріп өзінің жаңағы оң жақ бұрышында электрондық қызметтер батырмасын басып, жаңағы өзінің нелері шығады, деректері шығады. Сол деректердің астында жаңағы қызметті көрсету деген жерде ештеңке қоймау керек, бос қалдыру керек та. Қызметті көрсету деген бағанды бос қалдыру керек. Бос қалдыру керек. Получатель қалған астында алушы деген жерде управление координация облыстық жұмыспен қамту басқармасы жазылып тұрады. Ол жерге жаңағы қалалық жұмыспен қамту бөлімі деп жазса, содан кейін шығады ол. Барлық талаптар осы ғана ма? Содан кейін жаңа жолдайды. Содан кейін жолдайды. ЕЦП электрондық цифрлық қолтаңбасымен қол қойып жолдайды. Жақсы, түсінген сияқтымыз, бірақ әлі де түсінбей жатқан жағы өте көп, оны өзіңізде жақсы түсініп тұрсыз. Өтініштің шешімі 3 күнде белгілі болатынын білеміз. Жаңағы қаралымдар болады, сіздердің жаңа өтінімдер қалай толтырылды. Енді шешім қандай критерийлерге байланысты шығады? Шешім ол жаңағы ЕГОВ сайт арқылы жолданған өтініштер біздің қалалық жұмыспен қамту бөліміне келіп түседі. Біздің қалалық жұмыспен қамту бөліміне келіп түскеннен кейін оны қалалық штаб бір жұмыс күні ішінде қарап, азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының бөлімшесіне жолдайды. Азаматтарға арналған мемлекеттік корпорациясы оны бір күн ішінде қарап, әлеуметтік төлемдерді аудару қорына жолдайды. Сонда 3 күн ішінде қаралады барлығы. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы күн көрермен, сіз байланыстасыз. Саламатсыздар ма? Мен сіздерге қояйын деген сұрағым, біздің қолымызда ешқандай банковский карточкамыз жоқ ше, бала мысал үшін стройкада чабашкада істейді. Келінімде үйден өзі оны мұны жасап, сатып, тамақтар істейді, ешқандай банковский карточкалар жоқ қолдарында. Сонда енді бұл балалар қалай 42500-ді алады. Қазіргі жағдайда баламда біз қалан сұртында тұрамыз да, баламда үйде отыр жұмыссыз. Осы ақшаны біз қалай ала аламыз, сол туралы сұрайын деп едім сіздерден. Рахмет көрермен сауалыңызға. Иә, шынымен орынды сұрақ. Бірыңғай төлемдік жаңа жиынтығы жоқ. Құрылыста жалдамалы болып жүрген жұмысшылар қалай алады? Сосын жаңағы қолдарында ешқандай карточкасы жоқ дейді. Егер карточкасы жоқ азаматтар болса, оларға жаңа төлем қайда аударылады? Осы жөнінде. Ол жөнінде міндетті әлеуметтік төлемдерді жүзеге асыру қағидаларына сәйкес ол жерде жазылған банк шоттарына жіберу арқылы жүзеге асырылады. Міндетті түрде банк шоттары болу керек. Ал жаңағы жалдамалы құрылыста жүрген азаматтар ала алады ма бұл төлемді? Жалдамалы құрылыста жүрген азаматтар ала алады, егер олар ресми тіркелмей жұмыс жасап жатыр ғой. Бейресми тіркелмей жұмыс жасап жатыр, ол кісілер ала алады. Жаңағы бірыңғай жиынтық төлем төлеуші ретінде. Бірыңғай жиынтық төлем қалалық жерде тұратындарға бір айлық есептік көрсеткіш көлемінде 2651 теңге, ауылдық жерде тұратындар 1325 теңге төлеп алуларына болады көмек. Бұл азаматтар енді кешегі президентіміздің мәлімдеген жаңағы 31 наурыздағы үндеуіне жаңағы аясы кеңейеді, 1,5 миллионнан 3 миллион адамға дейін бұл санды өсіреміз, жаңа санаттарды көбейтеміз дегенде осы президентіміз айтқан санатта осы азаматтар бар ғой. Осы азаматтар бар, иә. Тағы да кімдерді қамтуы мүмкін? Тағы кімдер қосылады? Қандай санаттар бар? Өзін өзі жұмыспен қамтығандар және бейресми жұмыспен тіркелмегендер. Түсінікті. Енді мынау қазір кешелі бері әлеуметтік желілерде жаңағы осы төлемді алу үшін Telegram ботты пайдалану керек, сол Telegram желісі арқылы өтініш қалдырып тіркеле аласыздар деген сынды. Бұл ресми нақты ақпарат па, жоқ қауесет па? Telegram бот желісі іске қосылды ма дәл қазір? Кеше Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Нұрымбет Біржан Бидайбекұлы коронавирус жағдайына байланысты 42500 теңге көлемінде әлеуметтік көмекті алу процесін жеңілдейтін туралы мәлімдеген болатын. Осыған байланысты қазір
Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінде жобаның механизмі дайындалуда. Бүгінгі күнге, қазіргі уақытқа ресми түрде ақпарат әлі жарияланған жоқ. Ақпарат жарияланған кезде хабарланатын болады. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа алсақ. Қайырлы күн көрермен. Алло, сәлем. Сәлеметсіз. Мен сұрайын деп едім. Көрермен, сауалыңыз түсініксіз, кішкене қаттырақ айтсаңыз. Бірыңғай 2601 теңгені қалай төлейміз? Номері қалай? Ақша құямыз ба? Карточкада болып өлтіріп, соны түсінбей жатырмын. Рахмет, көрермен, сауалыңызға. Түсінікті шығар. Түсінікті. Бірыңғай жиынтық төлемді қазіргі екінші деңгейлі банктердің мобильді қосымшаларында арқылы төлеуге де болады, және де Қазпошта акционерлік қоғамының филиалына барып төлесе де болады. Жақсы, көрермен өзінің сауалына жауап алды деп ойлаймыз. WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы да хат жолдаған көрермендеріміздің де жаңа өтінішін қалдырмайық. Мен Талдықорғанда бір жекеменшік дүкенді жалданып қызмет еткем. Күніне 2000 теңге алып отыратынмын. Дүкеннің иесі 19-нан бері мені босатты. Қазір үйде отырмын. Көмек керек. Өтініш бере аламын ба дейді. Ол кісі енді дүкеннің иесі ол кісіге зейнетақы жарналарын төлеп отыр ма, төлеп отқан жоқ па? Егер төлемеген жағдайда ол кісі енді бірыңғай жиынтық төлемді төлеп, өтініш бере алуына болады. Бұл енді өтінім беру уақытына байланысты ма? Жоқ, қазір осы төлемді алып жатқан азаматтар бар ма? Әлде қандай да бір күнді белгілеп, сол күннен бастап беріледі деген жоспарда ма? Өтінімді толтырғанда өздері көрсетеді қай уақыттан бастап жаңағы неге шыққаны, неге жұмыстан айырылуы. Төлем қай уақыттан бастап төленеді? 3 күннен кейін барлығы дұрыс болса өтінімі, демек 3 күннен кейін 3 жұмыс күні ішінде төленеді. Алып жатқандар бар ма қазір? Алып жатқандар. Талдықорған қаласы бойынша қанша адам алды? Бойынша 35 адам алды бүгінгі күнге. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз, сондықтан студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы хат жолдаңыздар, хабарласыңыздар. Біз сіздерден қоңырау күтеміз. Хабарласқан көрермен бар сияқты, байланысқа қосып көрейін. Қайырлы күн көрермен. Алло. Ассалаумағалейкум. Сіз байланыстасыз. Алейкум салам. Мен сұрайын деген. Мен жаңағыда атнет жаңағы көмек ретінде мен инвалид тұру керек болам. Маған берілмейді деген да 42500. Маған берілетін жаңағы дәрі мен жаңағы тамақ жағынан беріледі көмек. Алло. Тыңдап тұрмыз, тыңдап тұрмыз. Айта беріңіз. Енді соны маған мысалы бір телефонды берді, соған звондаңдар. Оған звондасам, ол біз емес, бөтен шешетті, бөтен жерге берді. Оған звондасам, ол бөтен жерге сілтеп жіберді. Ояға звондасам, ол бөтен жерге сілтеп жіберді. Енді біреуге звондасам, бізде волонтерға, бізде атмен қылды, волонтерларға атмен қылды, волонтерлар апармайтын болды. Короче, оны біреуге шешетін болды, оны кейін тағы да бір жерден звондап біліңіз деп, сілтеп жіберді, сонымен жоқ қылды. Оны қалай түсінсек болады? Көрермен, сіз қай өңірден хабарласып тұрсыз, және бұған дейін қандай қызметте болып едіңіз? Мен қызметте болғанда мен өзім часын бітіремін әкелі. Инвалид второй группы. Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Өкінішке орай байланысы үзіліп кеткен сияқты. Сауал түсінікті ме? Енді бұл кісіге Қазақстан Республикасы президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев мемлекеттің экономика және әлеуметтік саласындағы дағдарысқа қарсы іс-шараларына байланысты халыққа жасаған мәлімдемесіне сәйкес бұл тұрмысқа қажетті заттар, азық-түлікті тегін алатын азаматтардың қатары көбейтілгенін атап өткен болатын. Солардың қатарына жаңағы бірінші, екінші, үшінші топтағы мүгедектерді қосты. Және жұмыссыз ретінде ресми түрде жұмыссыз ретінде тіркелген азаматтар. Демек бізге хабарласқан жаңағы азамат көмек ала алады ғой? Көмек ала алады. Қай жаққа хабарласуы керек? Талдықорған қаласы бойынша. Талдықорған қаласы бойынша біздің қалалық жұмыспен қамту мәселелері жөніндегі органға телефоны 24-29-13 қабылдау бөлімі, 24-77-13 біздің жұмыспен қамту бөлімі. WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы тағы да бір хат түскен екен. Егов порталы дұрыс жұмыс істемейді.
істемей жатыр. 14-14-ке хабарлассақ, бұл жаңағы облыстық қауырт желі ғой деймін, жалпы қауырт желі ғой деймін, осы 42500 теңгеге байланысты. Бізде де солай дейді, сонда қалай болады дейді, қалай тіркелеміз дейді. Енді қазір жаңа айтып өткеніміздей, Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің кешегі мәлімдемесіне сәйкес, басқа да бағдарламалар іске қосылады. Телеграм бот арқылы, ол қазіргі уақытта ресми ақпарат шыққан жоқ. Бүгін шығып қалады. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосайын. Қайырлы күн көрермен. Саламатсыздар ма? Сәлеметсіз. Біз мына 42500 теңгені қалай алсақ болады? Жұмыссыз қалғанбыз, соны біз анандай единый картамыз жоқта, потеря комиссияға екі қызға алатын пособиямыздың карточкасы бар. Пособия түсетін карта, соған аудара ала ма, аудара алмай ма? Көрермен, бірінші мына нәрсені анықтап алайық. Бұған дейін қандай қызметте болдыңыз? Ол кәдімгі магазинде ғой? Дүкенде. Продавец еді. Бір кісінің YouTube-ында. Сауал түсінікті шығар, иә. Шотын айтып отыр ғой, шотына пособияның шотына бола ма деп. Кішкене қаттырақ жауап берсеңіз. Мына картамыз бар да, соған ғана пособие түседі қыздарға, потеря комиссияға. Болады. Барлық шоттар. Сондай карталарға, любой шотқа бола береді. Бола береді. Ағымдағы шотта болсын, карточный шот болсын, барлықтары бола береді. Жарайды, рахмет. Соны білейін деп едім. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Осы ЕГОВ сайтының жаңағы өтінім толтыру барысында шотыңызды тіркеңіз, болмаса карточкаңыздың нөмірін жазыңыз дегенде, ондай да бір бағандар бар ма? Бар. Сол бойынша қай жаңағы шотын, болмаса карточка нөмірін тіркейді, соған аударылама қалай жүзеге асады? Банктың атауы деп тұрады, ол жерде банктың атауын жазу керек, жаңағы шоттың нөмірінің атауы. Ол жерде 20 номерлік дейді ғой, 28 значимый номер. Сол номерді жазу керек. Демек, жаңағы төлем алушы азамат өзіне қалай ыңғайлы, сол бойынша толтырып, бұл төлемді алады ғой, карточка осы карточкаға жаңағы. Өзіне ыңғайлы. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар сияқты, байланысқа қосып көрейік. Көрермен, біз сізді тыңдап тұрмыз, сауалыңызды қоя беріңіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Мен қалада таксиға айтатын, қазір қалаға кіргізбейді, маған алуға бола ма, болмай ма? Қазір такси жауап алу, именно Яндексте таксиға айтатын. Ресми такси қызметінде болдыңыз ғой? Қалай? Ресми такси қызметінде болдыңыз ғой? Яндексте таксиға айтатын, иә. Жақсы, рахмет сауалыңызға. Ресми такси қызметінде жүрген азаматтарымыз, шынымен ақ, бұл көмекті қалай алады? Ресми такси қызметінде жүрген азаматтар, егер осы төтенше жағдай кезеңінде жұмысынан айырылған жағдайда, ол кісілерге беріледі, көмекті ала алады. Жұмысынан айырылған жағдайда. Тек қана жаңағы өтінімді толтыру керек. Тек қана өтінімді толтырып, жаңағы ЕГОВ сайт арқылы біздің жұмыспен қамту мәселелері органға жіберіледі. Арай мырза, біз күні кеше ғана облыстық жұмыспен қамту орталығы өкілдерін шақырып, дәл осы сұраққа облыс көлемінде жауап беріп, жауап алып көрдік. Сол кезде айтылған жаңағы өтінім толтыруға негізінен компьютермен жұмыс істеу керек, себебі жаңағы электрондық цифрлық қолтаңба бар деген. Ал енді мына Telegram бот желістері арқылы жаңа ЕГОВ сайтқа телефонмен кіріп ешқандай одан өтінім толтыра алмай ма? Telegram боттан. Енді қазір ресми ақпарат әлі жарияланған жоқ. Ол туралы қазір ештеңе айта алмаймыз. Демек, барлық іс компьютермен бітеді. Қазіргі уақытта. Жақсы, бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Мен Талдықорғаннан звондап тұрмын сіздерге. Сіздің өзіңіздің крестьянский хозяйствоңыз бар ауылда. Енді биыл соны егілмей қалды. Егейік десек, мына коронавирусқа қарсы шығармайды қаладан. Тұқым бірден қалайық десек, тоже қазір ештерден ештеңке ала алмаймыз. Соған қалай істейміз, көмектессеңіздер деп сұрап тұрмын. Рахмет көрермен сауалыңызға. Сұрақ түсінікті. Енді бұл кісілерде жаңағы зейнетақы жарналары төленіп отыр ма, төленбей отыр ма? Егер төленбей отырса, жаңағы бірыңғай жиынтық төлемді төлеп, ары қарай осы 42500 теңге көлемде әлеуметтік төлемді алуына болады бұл кісілерде. Арай мырза, білуімізше, бұл әлеуметтік төлем зейнеткерлерге берілмейді. Себебі ол кісілердің зейнетақысы бар, дұрыс па? Енді бала күтімімен отырған аналар ше? Бала күтімімен отырған
аналар декретте отырған. Иә. Ол кісілерге берілмейді. Не себепті? Ол кісілер енді жұмыс ресми түрде жұмыс жасайды ғой. Қазір бала күтімімен отыр. Жалғыз басты аналар. Жалғыз басты аналар енді өзін өзі жұмыспен қамтыған, жаңағы бейресми жұмыс жасаса болады. Бала күтімімен отырған. Иә. Демек, жаңағы отбасындағы балаларға берілмейді бұл. Жоқ, балаларға берілмейді. Түсінікті. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Қайырлы күн, көрермен. Сіз байланыстасыз. Саламатсыз ба? Сәлеметсіздер. Саламатсыз ба? Мен сіздерден көмек сұрайын деген. Екі балам бар, жалғызы анамын. Қазір әке шешем үйінде тұрмын да, уақытша. Мен көмек ала аламын ба? Мүмкін жұмыс жасаймын ба? Жұмыс жасамаймын. Бұған дейін қызметте болған жоқсыз ба? Жоқ, мен дипломым жоқ, бұландай уақытша жұмыс жасаймын дегенде. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Бұл кісі өзін өзі жұмыспен қамтыған болса, егер жаңа бейресми тіркелмей жұмыс жасаса, алуына болады. Енді мынау жаңағы көрермендеріміз әлі де түсінбей жатқан сияқты. 42.500 теңгені алу үшін қандай құжат керек дейді. Бұл жерде енді қандай құжат керек? Енді өтінімді онлайн толтыратын болса. Бұл жерде кешегі біздің Қазақстан Республикасы Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрінің айтып өткендей, ешқандай құжат қажет емес, тек қана бір өтініш беріп ала алады. Ол жерде жаңа өтініш беру себебін көрсетеді, аты жөнін және жеке сәйкестендіру номерін және карточкалық шот номерін көрсетеді. Болды. Хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосайын. Қайырлы күн көрермен. Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Сауалыңызды қоя беріңіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Мен жалғыз басты анамын, бірақ та жұмысым бар қалада. Қолымда сұраным бар, что мен қалада жұмыс жасаймын деген. Қазір мына жағдайға байланысты мен қалаға шыға алмай отырмын. Сол себептен мен акиматқа тапсырдым, бірақ та әлі хабар жоқ. Мен бұл хабарды қайдан аламын, сосын маған 42.000 тиесілі ма. Рахмет көрермен сауалыңызға. Бұл кісі тапсырдым деп отыр ғой. Бұл кісі егер де тапсырса, біздің телефонға хабарласып, жұмыспен қамту бөліміне білуіне болады. 24-77-13 жұмыспен қамту бөлімі. Эфирге кейін қосылған көрермендеріміз үшін тағы да 42.500 теңгені қалай алу керек, өтінім қалай. Егер қандай да бір сұрақтар мазалайтын болса, сіздердің қауырт желілеріңіздің нөмірі қанша, түсіндіре кетсеңіз. Бізде біздің жұмыспен қамту бөлімінің номерлері 24-29-13 қабылдау бөлімі, 24-77-13 жұмыспен қамту бөлімі, 24-31-43 жұмыспен қамту бөлімі. Осы үш номерге хабарласып алуларына болады. Өтінім толтыру? ЕГОВ сайты. Өтінім толтыру ЕГОВ сайты. Тағы бір қайталап өтіңіз. Өтінім толтыру ол ЕГОВ сайты арқылы, жаңағы электрондық цифрлық қолтаңба арқылы кіріп ЕГОВ сайтына. Оң жақ бұрышында электрондық қызметтер деген батырманы басып, өзінің деректері шығады. Содан ары қарай қызметтерді көрсету бағанасын бос қалдырып, ең соңында алушы деген жерге облыстық жұмыспен қамту басқармасы жазылып тұрады. Ол жерге оны өшіріп, Талдықорған қаласының жұмыспен қамту бөлімі деп жазса шығады. Содан кейін электрондық цифрлық қолтаңбасы арқылы қолын қойып өтінішін береді. Арай мырза, уақыт тауып студиямызға келіп сұхбат бергеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Жақсы жаңалықпен ғана жүздесейік. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы дәл қазір 329 SMS хат келіп түсті. Батыс Қазақстан облысы, Бейнеу, сондай-ақ Ақмола облысынан, Көкшетау өңірінен хаттар түсіп жатыр екен. Барлығын ескереміз, шамамыздың жеткенше, бірақ біз Алматы облысы бойынша қызмет етеміз. Хабарласып тұрыңыздар, Жетісу арнасы қосылуы болсын. Бүгін кешкі 19.00-де облысымыздағы азық-түліктің бағасына қатысты мәселе көтермекпіз. Бізбен бірге болыңыздар.